Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер. Бүгінгі біздің видеомызда Binance биржасындағы трейдинг бот, спотовый трейдинг ботты қарастыратын боламыз. Егер білмеген болсаңыздар, алдымғы видеоларда мен Bybit биржасындағы спотовый грид бот және Bybit биржасындағы фьючерсный грид бот жайлы видео инструкция түсірген болатынмын. Егер ол видеоны таппай жүрсеңіздер, менің Telegram каналыма кіріп, сол жақтан тапсаңыздар болады. Немесе менің осы YouTube арнама кіріп, соңғы видеоларды қарап шықсаңыздар, сол жақтан өздеріңізге керекті видеоны табасыздар. Егер YouTube арнама әлі тіркелмеген болсаңыздар, лайк, колокольчик, подпискаларыңызды басып отырыңыздар. Қосымша сұрақтарыңызды комментарияға жазып отырсаңыздар болады. Жеке өзім мен жауап беріп отыратын боламын. Ал біз видеомызды бастаймыз. Достар, егер сіздерде Binance биржасында аккаунттарыңыз болмаса, мен төменде сілтемесін қалдырып өтем. Описанияға түсіп, сілтемені басу арқылы сіздер максималды бонус және скидка аласыздар. Себебі мен Қазақстанда Binance биржасының ресми серіктесі болып табыламын. Сонымен Binance биржасындағы трейдинг ботты қалай қосу керектігін сіздерге қазір пошагово көрсетемін. Бұл жақта әрине бүгін біз спотовый трейдинг ботты қосамыз, соған біз ориентир жасаймыз. Так, ең бірінші әрине біздің спотовый баланста. Менде кішкене баланстарын барлығын жауып қойдым. Бізде споты баланста менде юзеті бар. Ну, юзеті менде примерно қазір көп көрсете салайын. Бізде юзеті $787 болыпты менде. И бұл спотта жатыр. Бізге спотқа салғаннан кейін енді сіздер Binance арқылы P2P арқылы сатып аласыздар. Сіздердің ақшаларыңыз пополнение счетқа түседі. Пополнение счеттан переводты басып спотқа аударасыздар. Мына жерде перевод деген тұр. Переводты басамыз. Жоғары жағында мысалы бізде қазір фьючерсы деп тұр, сол фьючерсіні басып мен оны пополнениеға ауыстырам. Не пополнение. То есть сіздер P2P арқылы сатып алған кезде ақшаларыңыз пополнение счетқа түседі, сол пополнениеден спотыға лақтырамыз. Міне USDT суммасын максимально басып аударсаңыздар да болады. И астында бізде сары жанады, соны басасыздар. В общем, бірінші цель спотый балансқа ақша толтырып қою керекпіз. Одан кейін Binance биржасында, но главный экранда бізде даже сразу көрініп тұр. Егер сіздерге көрінбесе, мына жерде больше дегенді басып, осы жақтан іздейсіздер. Менде өзімде бірінші қатарда тұрғандықтан мен сразу кіре саламын. Міне бірінші болып тұр, трейдинг бот. Үстінен басамыз, даже торговый бот. Міне бізге осы парақша ашылады. Осы жақтан біз төменгі жақтан торговлян басамыз мынау жерден. Ең жоғарында сетка спотаны басамыз. И осы жақтан өздеріңізге ботты таңдайсыздар. Алдағы уақытта біз фьючерсіне көрсетеміз, сол кезде мен фьючерс санайтын боламын. Мысалы қазір бізге спотовый трейдинг бот керек. Сол жерде сетка фьючерс, міне сетка спот. Сетка спотты басамыз. Мынау жерде тоже искусственный интеллект деген бар, және де популярные боты бар. То есть басқалар қолданып жүрген популярный. Және де вручную деген бар. Вручную басамыз. Мысалы ретінде мен монета, мынақта альт деп тұр. Мен альттың үстінен бір рет басам. Бұны біз өзгертуге де болады. Мысал ретінде мынақтан біз қарап шайық. Көріп отырсаңыздар, қазір бізде барлық монета құлап жатыр. Менде бұл жақта қазір нақты мен айта алмаймын. Себебі мен қазір бір монета таңдайтын болсам, бұл тағы да құлауы мүмкін. Сол сетті мен енді тест ретінде қазір біреуін аша салайын. Мысал ретінде давайте онда мен Solana-ға аша салайын. Бізде мынақта ең жоғарында поиск деген бар, мен поискке басамын да мына жаққа сол деп жазамын. Міне сол USDT. Сол USDT-ні басамыз. И мына жақтан уже біз өзіміздің толық настройкамызды жасайтын боламыз. Қазіргі уақытта бізде Solana-ның бағасы $145-$146 шамасында болып тұр. Сол сетімен примерно диапазон. Ну, төмен қарай 10%, жоғары 10% ала берсеңіздер болады. Мен примерно былай жасайын. Төменгі жағын мен 120 деп қоя саламын. Ал жоғарғы жағын бізде 145 болса, ну давайте 152 дей салайын. Міне 120 төменгі жақ, 152 жоғарғы жақ. И нақты количество сеток біз таңдаймыз. Ну мысал ретінде нақты біз 70 деп таңдасақ та болады. 70 сетка. То есть 70 сетка бізде осы 152 мен 120 арасында қойылатын болады. То есть нақты айтатын болсам, біз мысал ретінде 152 мен азайтамыз 120-ны. $32 болса, $32 арасында 70 сетка қойылатын болады. Міне осының астында бізде прибыль сетки за вычетом комиссии, то есть комиссияны алып тастаған кезде бізде таза табыс. Сонда бізде әр сделкадан 0,1% түсіп отыратын болады. Енді қараңыздар, мынақтан бізде арифметика бар және геометрия бар. Негізінде екеуінің айырмашылығы бір қатты бар деп айта алмаймын. Мен бір қараған кезде біреуі
чисто процентпен санайды, біреуі арасын ровно санайды. В общем, сонда біренкесі бар. И мысалы, неяқта бізде геометрия қойетін болсақ, бізде процент точно түседі. Мысалы, 0-13% әр сделкадан түседі. Егер біз арифметика қойетін болсақ, онда бізде примерно процент табыс осы 0-10 мен 0-18 ба, қанша болып тұр? 0-18 арасында жүретін болады. То есть процент бізге ровно түспейді. Чуть-чуть кішкен көбірек түседі, кейбір сделкадан азырақ түседі. Сөйтіп бізде кішігірім бір қозғалыс болады. Енді бұл жақта мен айта алмаймын, что айырмашылық қатты бар деп. Негізінде ешқандай бір айырмашылық жоқ. То есть 0,1% не 0,18% не по-любому сол орташа бағасы шығады. Сол себепті бұл жақта бір қатты айырмашылық жоқ. Там арифметика болсын, геометрия болсын. Даже бұның инструкцияның өзінде бұл ақпараттарға бір қатты тоқталмайды. Нақтан біз мысалы арифметика тұра берсін. Одан кейін барып нақтан сумма инвестиций. Біз нақтан минимум көріп отырсаңыздар $427 көбірек салу керек екенбіз. Бана мен айттым, менің спотовый балансымда $787 жатыр деп. То есть бұған мысал ретінде мен 500 деп жазсам болады. Мен $500 саламын. Әрине, спотовый гридпотқа негізінде көбірек сумма салған әлдеқайда жақсырақ. 5000, $50,000 салсаңыздар вообще супер, достар. Сол себепті бұл жақта спотовыйда біз көбінесе көп сумма салу арқылы ұтамыз. То есть аз сумма салсаңыздар, сіз особо минус плюсқа шықпайсыздар. Аз суммамен сіздердің табыстарыңыз азырақ болады. Суммамызды жазғаннан кейін төмен жақта бізде дополнительный параметр деген бар. Енді бұл не обязательно. То есть спотта біз просто ашамыз, болды. Біздің сеткаға тигінен бері өзі автоматын алып сатып отырады. Төмен жақта әрине біз қосымша қойсақ болады. Там определенный бір бағаға келген кезде автоматын спотпен сатылып кетсін, сатылмасын деген сияқты. Негізінде жеке өзім мен қосымша настройка тексермеймін особо. Просто настройкасын қойдық, одан кейін барып создать дегенді басамыз. Одан кейін барып подтвердить. Міне, бот бізде успешно создан деп шықты. И посмотреть пасасаламыз, и болды. Бұл жақтан сіздер өздеріңіз кіріп, анасында қарап отырсаңыздар болады. Қосымша бұл ботты сіздер мына жақтан қарасаңыздар болады. Міне, кошелектің ішіне кірген кезде бізде торговый бот деп тұрады. Торговый боттың үстінен басасыздар. Мынаның қазір қоса салайын көрінетіндей. Міне, көрініп тұр, $500 біз салған болатынбыз. И мына жақтан бізде активный бот. Міне, активный бот бізде Solana USDT. Бізде қазір қосылып тұр. Үстінен басамыз. И мына жақтан біз толық информация көреміз. Бізге бот табыс алып келген кезде осы жақтан толық көрсеңіздер болады. И бұны любой уақытта өше салсаңыздар да болады. Төмен жақта бізде остановить деген бар. Остановить-ті басамыз. Мына жақтан бізде варианттар болады. Да, помогите мне продать деп тұр. Онымен қоса нет, я справлюсь самостоятельно. То есть өзіңіз саталсаңыз, өзіңіз сатсаңыз болады. Бұл жақта енді көбінесе мен өзім сатамын деп басам өшірген кезде. Әсіресе плюспен жапқан кезде бұл жақта обязательно плюспен жабу керек. Себебі спотовыйда минуспен жаппаймыз. Міне так, мына X-ті баса саламын. Бізге пока сату мату керек жоқ. Осы настройканы сіздер де көріп, мен артынан қайталадыңыз деген ойдамын. Егер бұл видео сіздерге пайдалы болып жатса, әрине достарымыздың барлығын таратамыз. Әсіресе бір курс алғыш достарыңыз мүмкін араларыңызда бар шығар. Соларға таратыңыздар, тегін ақпаратты қарасын, изучать етсін. Егер қосымша сұрақтарыңыз болып жатса, осы YouTube-тың комментариясына түсіп, өздеріңіздің сұрақтарыңызды толық жазсаңыздар болады. Мен әр адамға жауап беретін боламын. Егер криптовалюта саласын менімен бірге бір онлайн форматта жеке наставничество арқылы үйренгіңіз келсе, онда менен жеке Telegram-ға немесе жеке Instagram-ға наставничество сөзін жазсаңыздар болады. Сол кезде мен сізге толық ақпарат беремін. И қосымша сол жақта сұрақтарыңыз болып жатса, сұрақтарыңызға жауап беретін боламын. Сіздермен болғанмен Зия Құмбет, келесі жолы сау саламатта болайық. Барлығымызға чикипау.